Саламатсыздар ма, ағайын? Келіңіздер, қымыздан, Хашим бургердің күшті дәмді қымызынан келіп алып келіңіздер. Мынаны былай түсіріп жіберейін. Дендропарктың ішінде, орталығында келіп, өзім күтіп аламын сіздерді, жақсылап шығарып саламын. Демалыс істеңіздер келіп. Есіміңді айтып қой. Есімім Нұрғазы болады. Вот, Нұрғазыны естідіңдер ғой. Өзі күтіп алады, өзі шығарып салады. Міне, сапырып-сапырып береді Сапырып қымызды. сапырып беремін. Келіңіздер. Диқанкөлдің қымызы. Өзім сауғам деп қойсайшы. Арасында барып сауып тұрамын. Жаңа осы жерден тамақ іштік, бәрі күшті, керемет, бізге ұнады. Қош келіпсіздер. 5 балл қоямыз, 5 балл. Келіңіздер. Ана жерде тапчандарды көрсеттім ғой. Жайлап қымызды ішіп алып, тапчанда жатып шамал демалып аласыздар да таза ауамен. Сосын кейін саябақты қайтадан аралап жүре бересіздер демалып. Бала шағаларыңызбен келсеңіздер болады. Тәттілер болады, Құдай қаласа келесіздер. Жарайды. Үлкен-үлкен тамақтар болады. Сәлем жолдауыңызға болады, достарыңызға, ата-аналарыңызға деген сияқты. Барша туыстарыма сәлем жолдаймын, достарыма. Және де осы Хашим бургер ұжымына сәлем жолдаймын, өзіміздің коллектив. Бәрекелді. Ал бұл мощный сочный канал. Естеріңізге тағы да салып қояйын. Каналға жазылып отырыңыздар міндетті түрде. Жаңа түсіріп алдым оны. Жаңа түсіріп алдым. Иә, тағы да түсірейін. Мынау міне логотип. Осында кіріп, Инстаграмға кіріп қарауларыңызға болады. Ал жақсы.